Наурыздың басынан бастап ерген қар суала бастаған Қоянды ауылындағы жағдай қазір осындай. Апаттан бір айдай уақыт өтсе де су әлі толық сіңбеген, ауылдағы көп көшелерде қазір осындай жағдай. Ауыл әкімінің айтуынша, ауылда 10 үйді су шайған, бірақ жергілікті тұрғындар шынайы деректің одан көбін айтады. Үйдің жағдайы осы міне. Мына жағы іргеден бастап су кірді. 20 күн су тұрғаннан кейін ылғал болады ғой. Ағаштың бетінен жаңағы фундаментін асып, ағаштан өтіп, одан бетіндегі линолеумдер уже дым болып, су болды. Мадинаның баспанасын ерген қар суы тұруға жарамсыз етіп тастаған. Ауласында тұрған көлігі де суға батып жүрмей тұр. Апат болғалы үш баласымен басқа жерден үй жалдап тұрады. Жап-жаңа үйінің еденін алып тастап, шылқыған суды кептіру үшін от жағып әлек. Мен үш баламен тозып жүрмін далада. Мен квартира ақшасын кім төлеп береді? Мен өзім студентпін мысалға. Мына үй бүгін ертең кеуіп, ішіне кіре алмаймыз біз. Сыр істеген есін көріп тұрсыз ғой, көк сазып тұр. Осын стенаны мынау, барлық бөлменің стенасы осындай болып тұр. Қазір енді жарамсыз ғой негізі, енді бірақ амал жоқ отырмын. Мына Аядай Времянкада 9 адам тұрады. Ағаштан соғылған үй апаттан тез-ақ бүлінген. Динара ол күндері 7 баласымен үйіне тапшан қойып отырғанын айтады. Күйеуі құрылысшы, басқа жерден пәтер жалдауға отбасының қалтасы көтермейді. Осы Вермянканың өзін әрен бір айлықпен салып отырмыз негізінде. Бір айлыққа қарап, бір айлықпен салып отырмыз. Комиссия қарады ма? Ешкім келген жоқ. Әкімнің лично өзіне видео жібердім, звондадым, видео звонокпен звондадым, былай звондадым. Мен ертең әкеліп қоямыз мотор деді. Сол күнде ертең сонымен жоқ ешқандай. Енді моторсыз-ақ тартылып кетті ғой судың бәрі. Астанадан 20 шақырым жердегі Қояндыны жылда су алып тұрғындардың берекесі қашады. Биылғы қарғын су үйлерге дейін кіріп, ауылдықтар мол шығынға кенелген. Жергілікті адамдар әкімдік апаттың алдын алуына болар еді дейді. Қазақстанның басқа да өңірлерін қарасақ, одан қарағанда бізде шүкір қаншама үйлер тасқын суға батып жатыр. Ал біздің жағдайымыз бұл таза адами фактор. Ауылдың сыртқы суларының ішке кіруі, екінші қардың шығарылмауы, үшінші арық мәселесінің дұрыс жолға қойылмағандығы. Осы үш фактор, адами фактордың арқасында халық қолдан жасалған жағдайға суға кетіп отыр. Ауыл әкімі Бақытхан Сұлтанбай тұрғындар сөзін жоққа шығарады. Ол апатты болдырмау үшін қолдан келгенді істедік дейді. Ал Қояндыдағы барлық үйдің шығыны өтеле ме жоқ па белгісіз. Ауылдағы жүздеген үй заңдастырылмаған. Әкімнің сөзінше ауыл комиссиясы барлық үйді аралап ауданға жібереді. Түпкілікті шешімді солар қабылдайды дейді. Комиссияға жіберіп жатырмыз, ол кісілер шоттарын ашып жатыр, соларға ақша аударылады. Қазір біз аудандыққа жібердік, ауданға комиссияға. Сол жерден қарап, бұл кісілерге өзі хабар береді. Заңсыз салынған үйдерде бар, оның біздің қазір 2700-дей үйде құжаттары жоқ болып отыр қазір халықтың. Ол бойынша біз халықтың өздері бұл жұмысты жасау керек. Біз әр кімнің үйлеріне барып, құжаттарыңыздың заңдастырыңыздар деп біз жүгіре алмаймыз ғой. Су тасығалы бір ай өтсе де Қояндыда қазірге дейін бүлінген үйіне өтемақы қалған адам жоқ. 26 наурызда су тасқыны күшейгенде ауыл халқы биліктен төтенше жағдай жариялауды талап етіп наразылыққа шыққан. Жұрт жолды жапты, арнайы жасақ келді. Артынша полиция кемінде 6 тұрғынды заңсыз митингіге қатысты деп тауып айыппұл салды. Нұргүл Тапаева, Тимур Айтмұханбетов, Азат Ньюс.